Өскемендік Роман Баяринов тоғызқұмалақ пен шахмат үйірмесін ашты. Туғаннан қос шанара дұрыс көрмесе де көкірек көз ашық. Тіпті тоғызқұмалақтан спорт шеберлігін де құраған. Енді осы ұлттық ойынның қыр-сырын мектеп оқушыларына үйретіп жүр. Байланыс саласының маманы Роман Баяринов тоғызқұмалақты 10 жыл бұрын үйренген. Қазір кәсіби ойыншы пандемия тарағанға дейін зағиптар арасында тоғызқұмалақтан өтетін республикалық жарысқа жыл сайын қатысып бірнеше жыл қатарынан бірінші орын алған. Енді ойындағы тәжірибесін оқушыларға үйретіп жүр. Учиться и учиться. Өмірде ештеңе оңай емес. Сондықтан оқу, үйрену және есте сақтасаң ғана нәтижесі болады. Мен өз шәкірттеріме тоғызқұмалақ үйреткенде осы бағыт ұстанам. Осы үйірмеге келіп жүрген бір қыздың әкесі телефон шалып, рахметін айтты. Қатты қуанып қалдым. Қалай сабақ беретінімді қызы айтса керек. Облыстық Пушкин атындағы кітапханада тоғызқұмалақ пен шахмат үйірмесі биыл наурыз айында ашылған. Оны ашуға кітапханашылардың өз ұйытқы болыпты. Тоғызқұмалақ халық біздің дәстүрлі ойынымыз ғой. Соны үйретейік деп шығарғаным мен, үлгі берген. Содан мұне Рома екі, жұмада екі рет келіп осында балалармен ойнайды. Оқырмандар келеді. Кітапқана қызметкерлері тоғызқұмалақ үйренуге оқырмандардың ықыласы жақсы екенін айтады. Бірақ пандемияға байланысты қазір үйірмеге шектеулі ғана адамдар келіп жүр. Негізінен оқушылармен кембағал жандарға басымдық беріп отыр. Бұл тек ойын ғана емес, мүлде бөлек әлем. Тек уақыт өткізу емес, жаның тынығады. Менің көзім көрмесе де көкірегім ояу. Бәрін сезіп отырамын. Қыркүйекте сабақ басталған соң дәл осындай үйірмені мектептерде ашу ойы бар. Роман Баяринов тоғызқұмалақтан өтетін ел біріншілігін күтіп жүр. Ал жарыстың өтуі өтпеуі елдегі эпидахуалға байланысты. Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24, Өскемен.